Мемлекеттік және құқық қорғау органдарының қызметкерлері мен қорғаушылар, медиаторлар халықтық кеңседегі құқықтық қызметтер орталығына шоғырланған. Шілде айында ашылған орталыққа бүгінге дейін 910 адам шағым түсірген. 8 адамның мәселесі бірден шешілген. Тағы 80-ге жоқ тұрғынның шағымы жазбаша түрде қабылданып, 43-і медиаторларға жіберілді. Облыстық прокуратураның аппарат басшысының айтуынша, ақтөбеліктер бұл орталыққа тергеу сапасы, жеке және мемлекеттік сот орындаушыларының қызметіне сын айтып көп келеді. Түсіндіру жұмыстарын жүргізді, яумаса керек деген кезде олардан шағым қабылданған болатын. Шілде айында прокуратура туралы заң қабылданған болатын, сол заңға сәйкес біздер қазір барлық шағымдарды қарайтын болмаймыз. Тек қана өзін құқығын қорға алмайтын адамдардың ғана шағымдарын, арыздарын қарайтын боламыз. Олар жаңағы мүгедектер, сосын жетім балалар. Қалған арыз шағымдарды уәкілетті органдарға жіберетін боламыз. Соңғы 9 айда прокуратураға түскен шағымдар саны 14%-ға азайған. Былтыр 8800-ден астам ақтөбелік шағым айтса, биыл олардың көлемі 7500-ден сәл асады. Ал медиация орталығына биыл 126 адам келген, 70-ден астам тұрғын жазбаша өтініш тастап кеткен. 34 іс бейбіт жолмен шешілген. Медиаторлардың айтуынша, олардың қызметін тұрғындар әлі де дұрыс білмейді. Аз ақпараттандырылған. Асель Салимова, Сергей Калашников, Тәулік.